Әлемдегі ең көне кітапханалардың бірі қайта ашылды. Мысырдағы әулие Екатерина монастырында тиесілі бұл мекеме 2014 жылы жөндеу жұмыстарына жабылған болатын. Мұнда 6000-ға жуық діни қолжазбалармен қатар мыңдаған көне кітап сақталған. Олардың арасында ежелгі грек дәрігері, әрі философы Гиппократтың медициналық рецепттері мен шығыс арамей диалектінде жазылған Библияның көне көшірмелері бар. Жалпы әулие Екатерина монастыры ең ежелгі христиандық ескерткіштердің бірі. Ол 6-шы ғасырда салынған. 2002 жылы ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне енді. Ал оның ішіндегі кітапхана тарихи діни әдебиет саны бойынша әлемде 2-ші орында тұр. Ең ірісі Ватиканда сақталған. Монастырды әлемдегі ең ежелгі әрі ең ірі мозаикалардың бірі бар. Ол 12 жылға созылған қалпына келтіру жұмыстарынан кейін көпшілік назарына ұсынылады. Жарты миллион тастан тұратын мозаика шамамен 1400 жыл бұрын жасалған.